Руководители нацкомпании «Казмунайгаз» натравливали нефтяников в Эстойле на китайскую CNPC. Для организации провокации против китайской компании глава «Казмунайгаза» Макзун Мирзагалиев летом прошлого года прислал в Жетыбай директора департамента «Казмунайгаза» Жасулана Балуанова. Перевод смотрите в титрах. Подробно о провокации олигархов после просмотра этого короткого видео. Мен реально жолмай айтып отырмын ғой дейді. Мен жасамаймын дедім. Күнде не істеп? Кеше Мырзағалиев сол күні бастығым кездесті. Сол кезде айтты. Бізде жесткий требование осы дейді. Давай, мына сұрақты шешіңдер деді. Осы олар не істеп кетті? Давай, мына очередь тұра салады дейді. Олар да ана жаққа қатқары қарап отыр. Енді мен сенсеңдерден просто дұрыстап бір хат жазып берейін. Өзім. Байдан бірақ ашық айт. Артта жұмысшылар тұр. Ертең айқай шу болса, ой, жоқ, жұмысшыларды да халықты бар ғой, қолшық бар ғой, пайдаланбай. Мәселе қолшықпан. Болмайды. Тіке бір айтайын саған, CBC-ні туралы айтайын. CBC, білесің ба? Казмунайгаз, Касяк сенікі ме, өзің шешін. Солай болды ғой, әңгіме ол емес, CBC ол бітті. Ол бітті. Әңгіме сонда. Не сөйлеп жібердіңдер ғой өздеріңе, өзің ақша алдыңдар. Жоқ, жігіттер, мына жерде. Жоспарыңдар ішін жапырып, хат жаздық, содан кейін келіп, мен жоспарым болай. Мен жұмыс кеше, мен Екінші қолын қойса мен сендерге айтамын, мұны қолы шешілді деп. Мен сіз қол қойдыруға бізге дап қойса деп дап қойды ғой, енді жазып қойды. Соны алып келіп тезірек мына бюджетті бекітіңдер деп көріп, ақшаны бөліңдер деп көріп. Болды. Иә, сол сонда болып тұрды. Мен Глава «Казмунайгаза» Мирзагалиев через Жасулана Балуанова предлагает нефтяникам оказать давление на китайскую CNPC, а точнее на ее подразделение «Мангыстау Мунайгаз», которым совместно владеют «Казмунайгаз» и CNPC. Мирзагалиев и Балуанов хотят выбить деньги у китайцев. Заодно обещают решить проблемы нефтяников в Эстойле с заменой устаревшей техники. Нефтяники категорически отказались. Это видео не появилось бы в сети, если бы вчера Жасулан Балуанов не выступил с обвинениями в адрес бастующих нефтяников Эстойла и не угрожал уволить всех бастующих. Балуанов в своем выступлении перешел на открытые обвинения и клевету. Ранее глава «Казмунайгаза» Макзум Мирзагалиев заявлял, что требования бастующих нефтяников не будут удовлетворены, а саму забастовку объявил незаконной. Нефтяники в Эстойле этим видео сегодня дали ответ Мирзагалиеву и Балуанову. Если нефтяники в Эстойле не имеют права работать в Казмунайгазе, тогда зачем вы этих же нефтяников пытаетесь использовать для выбивания денег у китайской компании? Получается, что когда для Казмунайгаза и Мирзагалиева нужно выбить деньги, нефтяники в Эстойле для вас свои. А когда они требуют работу в Казмунайгазе, тогда они на это не имеют права. Сегодня 67-й день забастовки в Жетыбае. Нефтяники в Эстойле сегодня потребовали уволить и привлечь к ответственности Жасулана Балуанова. Коллективное заявление в конце выпуска. На арбитраж комиссиясында болдым менде. 8 баланың біреуімін. На Жасулан дейтін жігіт жаңа кеше айтып отқан. Ол Транс корпорациясының ішінде Ербол Турниясып шақырған отырысында бір жақты бір өздерінің ұсыныстарын айтқан, сосын біздер келіспей шығып бара жатқанымызда сол Жасулан дейтін жігіт сыртқа шығып мына тарифті көтеру мәселесін Маңғыстаумұнайгазға письмо жазған. Маңғыстаумұнайгаздың жартысы Қытайда, жартысы Қазақта екенін айтқан. Сол қазақтар келісіп отыр, мына Қытай жағы келіспей отыр. Мына кәсіподағыңызбен сіздер мына жұмысшылар атынан письмо жазып осыған кішкене давка берейік, өсіп шешейік деген әңгімелерін айтқан. Біздерді бір қолшоқпар есебінде пайдаланғысы келді. Менің өз қара басым айтарым, мына халық үшін жұмыс жасамайтын мына басшылар жаңа Жасуланнан бастап орындарын босатқан талап етемін мен. Ей, барда мына жерде балуанып Жасулан дейтін жігіт бар ғой, осы жерде біздерді осы жерде 6-7 баланы кінәлап тұр да, сендер жігіттер өз еркіңдеріңмен тұрсыңдар ма? Иә. Араңызда белсенді бар ма? Жоқ. Бәріміз белсендіміз ба? Так что біздерге палуан, жаңа палуан Жасулан деген кісі бар ғой, біздің үстімізден жала жауып осындай арамызға арандап үрткі салып отыр да, осыны бар ғой үкімет басшысы Бектет мырза, осының үстінен 500 адам болып арызын жазамыз, орын босатсын, бізге жұмыс жасайтын адам керек.
Talay ütüyümüz bizdir. Bizdik talap. Bizdik talap. Bak кичеге әлеуметтік желідегі Жаслан Балуанов деген Қазмұнайгаз басшысының айтқан жалған ақпараттарына қарсы айтарымыз. Оның беріп атқан жалған ақпараттарына кішкене куәгерлік етем, өйткені комиссия мүшесінде болған жігіттің бірімін, фамилиям демесейін, атым Сұлтанбек. Олар дейтін халықтың жеткізген комиссия мүшесінің балдарына жеткізген сөзін құлағына елемей, тыңдамай бір бетке шешім қабылдап, арбитражда халықтың келісімінсіз жауып тастады. Тікелей осы халықты ереуілге итермелеп тұрғаны тікелей соның Жаслан Балуановты кесірінен деп есептеймін. Жаслан Балуанов деген жаңағы өтірік ақпарат беріп отыр ғой, 200 адам жаңағы тұр екен, 88 адам жұмысқа шығып кетті. Бізде деген мына жерде деген 200 адам емес, 500 адам бар мына жерде деген. Өтірік ақпарат бермейсің давай. Қазақ елі ассалаумағалейкум. Кеше әлеуметтік желіде таратылған Жаслан Палуановтың сөздеріне тікелей өз басым келіспеймін. Бұл не деген сұмдық? 200 адам емес, мына жерде 500 адам тұр. 22-нің ноябрінде болған басталған талап бұл дейтін. Арты түбі мынау 67-ші күн 500 адам қақаған боранда осы жерде тұр. Сен кінәлі. Осыған апарған да сен. Мына дүниені бастап, аяқтаған да сен. Неге сен бұл жекеге аударуды қолыңнан келеді? Сенде қатысың бар. Енді жекені үкіметке мен қазынаға қосуға қолынан келмей ма? Ат салыс. Қазақстан азаматы болсаң, үкіметке, елге деген жанашырлығың болса, жұмыс жасайым десең, елдің қамын ойла. Мына 500 адам далада тұр. Қашан шешім шығарасыңдар? Мынау жаңа кеше мына желіде тарап жатқан мына жалған ақпарат Жаслан Балуанов дейтін осы мына қазмұнайгазда отырған адам. Осыған дейін бірнеше рет келіп бізге әртүрлі өтіріктерін айтып, әртүрлі өтірікпен келіп бізге. Техниканы сірә жаңартқан жоқ, 10 жыл бол техниканың жаңармағанына. Соны енді кеше келіп біз мына ереуілге тұрамыз деген кезде келіп, біз техниканы жаңартамыз, гаражыңды жаңартамыз деп, оның үстінде ол әртүрлі құйтырғы әрекеттер істеді, әңгімелерін айтты, өтірік әңгіме. Бәрі убитке кетіп жатыр дейді. Бұл шикізат біздің мұнайымыз, газымыз, өзіміздің асымыздан шығып жатыр осы Маңғыстаудан, жалпы Қазақстанда. Біз басқа жерден сатып алып жатқан ештеңеміз жоқ біз мұнайды. Сондықтан біздің өзімізден шығып жатқан шикізатымызды біз қалай убитке кетеміз? Осы затты біз шетелге сатып жатсақ, біз шетелден зат сатып алып жатқан ештеңеміз жоқ мұнайды я газды. Сондықтан бұндай өтірікке ермеу керек. Жаслан Балуанов бұның алдында жаңа Дәулетжан Қасанов дейтін қазмұнайгаздың орынбасары болып, қазір жұмыстан алып тастады оны. Үн түнсіз алып тастады да жұмыстан. Ешқандай артынан іс қозғалған жоқ ол адамның да. Ол адам да талай өтірігін айтып кеткен осы жерге келіп. Талай өтірігін айтты, талай. Дұрыс. Адам сенбейтін, халық сенбейтін өтірігін айтты тіпті. Солар бар ғой. Солардың артынан іс қозғау керек мына жаңа министр келген адам, үкімет басшылары. Дұрыс. Қозғау керек, дұрыс. Талау керек. Тендерге саламыз деп. Е, жігіттер сосын мына жаңағы кім? Палуан бар ғой, палуан. Сол айтады дейді да, әлеуметтік желіге таратып жатыр дейді. Біздер келіссөзге барып жатырық, бұлар келмейді деп айтады дейді да. Біз келіссөзден қаштық па? Вот. Келіссөзден қашпаймыз біздер. Мына ана Жаслан Балуан деген жаңағы келіссөзге келмейді дейді. Келіссөзге келмейді емес, біз келеміз. Олар өздері қашып отыр келіссөзден. Еңбек кодексінің 172-ші бабы, 173-ші бабы, 104-ші бабымен келіп заң түрде келіп отырсың мен деген. Заң түрде келіп отырсың. Біз заңнан қашпаймыз. Заңнан қашатын үкімет деп отырған Жаслан заңнан қашатын. Дұрыс. Үкімет билік заңнан қашатын. Біз заңнан ешқашан да қашпаймыз. Халық заңды талап тілеп тұр. Адал талап тілеп тұр біздерден. Дұрыс. Адал еңбек. Қасанов та. Дәулетжан Қасанов пен жаңа Жаслан деген фамилиясы кім еді жаңағы? Балуан. Осының барлығына осы ереуілге, осы халықтың ереуілге тұрғаны кінәлі сол екеуі. 13 жыл мына жерге техникамыз жаңартылған жоқ, 13 жыл бойы жаңартылған жоқ. Халық ана ашуға мініп ереуілге тұрғаннан кейін барып біз осындай жаңартамыз, техниканы жаңартамыз, базын жаңартамыз дейді. Неге сол уақытта жаңартылмады? Осы халықтың ереуілге тұрғанына, ереуілге тұрғанына халықтың. Ана Дәулетжан Қасанов пен Жаслан Балуанов кінәлі. Барлығына осылар кінәлі. Неге сол кезде жаңартылып, неге сол кезде жаңартылмады? Мына халық ереуілге шықпайтын болса, шығарғысы келмесе, неге сол кезде жаңартылмады? Елдің бәрін осындай ашу ыза әкелдіріп, сосын барып жаңартамыз дейді.
Biz kaytpaymız. Biz kazmay gaza kalayda giremiz. Kalayda giremiz. Kasant degen bärin bılıktırıp bılıktırıp alıp da jumıstan çıkıp alıp daydı. Onun artını hiç kim kazıp atkan jok. Tekşeriş sürgüzü kerek sonday adamlar. Nege tekşerilmeydi? Nege solardan is kozalmaydı? Nege solar is kozalmaydı? Ha keşegi jetip alağa deydin. Sotka apart, prokuratura apart. Nege sen solardan, nege solardan karamaydı? Nege solardan üstten is kozalmaydı? Hasan Mırzanı, Hasan Davletçam, Hasan Mırzanı üntünsüz kazmaya kazı çıkartta orada başka adama ket koydu. Nege solardan üstüne is kozalmaydı? Nege Jaslan'ın üstüne is kozalmaydı? Bu jatkan korrupsiya. Korrupsiya jatkan bunun barlığı. Mananın barlığın keşegi deydin. Biz solardan barının jekeminşke jürk koygan. Nege solardan barın tekserilmeydi? Bana keşeye kirgen jana minister nege osılardı karamaydı? Orundan bana senlerge aytayın, Bektent Mırzağa aytayın. Munay, bana munay biznesinde köp degen korrupsiya jatır Maңғыстау облысында. Nege şişinmeydi, nege sonu karalmaydı? Sonun bärin karasın. Sonun barlığın bärin bana hükümetten, ministerstvadan komissiya kurulup kelip barlığı tekserletin bolsun. Nege tekserilmeydi? Barlığın tekserisin. Ne bitirip otur hükümet bası? Ала өтөм. Ала өтөм. Ала өтөм. Бүгүн 15-ші ақпан 2024-ші жыл. Біз Вестойл жұмысшылары, Казмунайгаз сервистік компаниялар директоры Жасұлан Балуановтың әлеуметтік желі арқылы берген бұрмаланған мәлімдемесіне айтарымыз бар. Жасұлан Балуанов, сіздің бұл әрекетіңіз халықтың арасына іріткі салып, үкімет басшыларының алдында ақталу деп есептейміз. Біздің қойған талабымыз Birinci, Kazmoygaz жүйесіндегі бұрынғы штатымызға қайтару. Екінші, ИСОТ жүйесіне теңестіру. Себебі бірдей жұмыс жасап, екі түрлі жалақы алмай, тең мөлшерде жалақы алу керек. Үшінші, техниканы және базаны жаңарту керек. Сіз айтып отырған 11 айға созылған еңбек дауында біздің қойған үш талабымыздың екеуін жұмысшылармен санаспай, келісімге келмей, Еңбек инспекторымен ауыз жаласқан түрде бір жақты шешім қабылдап, еңбек төрелігін заңсыз жауып тастадыңыз. Бұл шешіміңіз ұжымды ереуілге итермелеп, енді еңбек дауымыз ұшығып, шиеленіскеннен кейін жаныңыз қысылғаннан 13 жылдан бері жаңармаған техниканы жаңартамыз деп жерден жеті қоян тапқандай жарияладыңыз. Біле білсеңіз, Қазақстан Республикасының Еңбек кодексінің 23-ші бабында көрсетілгендей, жұмыс беруші жұмысшыға қауіпсіз техника, құрал жабдықтарымен қамтамасыз ету тікелей міндеті болып табылады. Премьер-министр Олжас Бектенов, еліміздің жерасты, жерүсті байлығы халыққа тиесілі екені анық. Ұлтымыздың мүддесі үшін құрылған Казмунайгаз компаниясының басшылары Мағзум Мырзағалиев, Нұрсейіт Сүйінов, Жасұлан Балуанов осындай жауапкершілігі жоқ басшылардың басқарғанының кесірінен ел байлығы ұстағанның қолында істегеннің аузында кетіп жатыр. Ал жұмысшылардың құқығы сақталмай, еңбек дауымыз ушығып, қара халықтың әділдік сұрап ереуілде тұрғанына 67 күн болды. Премьер-министр Олжас Бектенов осы аталған Казмунайгаз өкілдері ереуілде тұрған жұмысшыларға келместен бірде бір рет хабар алмастан сыртымыздан әлеуметтік желі арқылы жала жауып, жалған ақпарат таратуды, осындай бассыздықтарға тексеріс жүргізіп, тоқтау қойып, тиісті шара қолдануыңызды талап етеміз. Біз Вестойлдың 500-ге тарта жұмысшысы, қаламыз орындалғанша тарамайтынымызды қаперіңізге береміз.